Болды қосылды. Жоқ, аяқта қайсысы? Мынада ұл бол, әке шешеңнің асыраушысы бол. Бата беріп жатыр, баласы бата беріп бол, жатыр. Президент болайын. Аналардың президенті болсын. Менің жасымды берсін, жасым ұзақ болсын. Ей, анау уақ балдар қайда? Уақ балдарды кіргіз. Осынан. Балдар кіргізеді. Ей, балдар жүріңдер анда үйге. Сүйіп айтқан сүтіңдер. Жаным алда. Ей, балдар жүріңдер, тұсау кесейін деп жатыр. Тұсау кесейін деп жатыр, қарап тұрыңдар, қарап. Айбек, Айбек. Тұсау кесейін деп жатыр. Тапсырма, бір үйдің шамшысынан шыққанда. Ұста, ұста. Жүр, жүргіз, Гүлнар апа, жүргізші. Орта жолдан. Бір. Әй, мына жерге ақша қойсаңыз, несесімен болады ғой. Жаңа үлкен сіздің айтқан тілек ниеттің бәрі қабыл Оң болсын. Америка кел. Зоя бір жағына, Ербол бір жағына жүргіз бері қарай. Ұстап жүргіз. Бісміллә, давай. Өзі жүрсін, өзі. Ол басқа жаққа кетіп қалады, осы жолмен жүргіз. Жоқ, жоқ, жіберме. Қайсысын алады деме. Кел ау, кел, Америка кел. Кетіп қалады басқа жаққа. Енді жіберіңдер жерге, жібер. Қайсысын алады? Қазір жібер, жібер, енді алсын. Америка міне. Міне керемет. Тиме, тиме, өзі алсын. Тисе, өзі алсын, өзі алсын. Мә, күшті, қандай күшті. Ей, отыр, отыр, әкел отыр. Әйтеуір ақшаны ала кеттік қой. Алшы, билеп тұрған. Амирок, ала ғой, ала ғой. Тәттай, тәттай. Жібер, жібер, жерге жібер. Жібер, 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 жерге жібер. Бісміллә, жібер. Ей, отыр мына. Бісміллә. Ә, міне. Міне, қайсысы давай. Таты, таты. Қайсысы давай. Ура! Ручка! Ручка давай. Ручка керек. Ура! Ақша алмаған балам көріп тұрған. Шын берді Ерболға берді. Ал, құтты болсын. Күшті екен. Ал, құрметті қонақтар, құттай ортаны ашасыңдар. Мына жерде Новыйдан шақырылған қонақтар келіп тұр. Келіңіздер, вечерде. Мирош, кел. Вечерде гүлді қылып, мына балдарды билетуге күшті қонақ келіп, ей, қонақтар келді. Қолдарын соғыңдар. Кәні, қол соғамыз. Ей, кел, кел, кел. Тақпақ айтқан балдарға подарок беруге сайқымазақтарды шақырып қой. Күшті сайқымазақтар келіп тұр. Так, кімге қандай тақпақ бар? Болыңдар, болыңдар. Кім тақпақ айтады? Подарок бере сал. Кім тақпақ айтады? Кім тақпақ айтады? Сен тақпақ айтасың. Ал, кел. А, менің балам айтады бірінші келген болды. Ал, кел сюда. Ал, бастаймыз. Айт. Ура! Күшті екен. Рахмет. Ал, кел, кел, ол, тақпақ айтамыз, кел. Ал, күшті қандай тақпақ бар? Қош, айтып жібер. Мә, нағыз күшті тақпақ төрт жол үйреткен. Итім, итім өліп тұр деп. Е, берейінші подарокты. Не, көп сөйлей алмайды. Менің балам айтады, менің балам айтады. Итім, итім үріп тұр. Бір нәрсені бүріп тұр, есікті ашып қарасам, Мирош ағам келіп тұр. Ал, айтсаңыз, кел, кел, айтамыз. Ат Альбина. Ал, қол соғамыз, кел. Ал, тыңдаймыз дейміз. Айтамыз. Рахмет. Тағы кім айтады? Әту. Арсен, келші. Е, олар айта алмайды. Құдай, мына шеркеш балалар жатыр. Кім бар, кім бар? Әту, кел. Ришат, Мен саған Ришат. айтып тұрамын. Ришат, кел. Айна айтамын, Айна. Олар жігіттер ғой. Менің балама ұқсаймайсыздар, нашар екенсіздер. Ей, Әту, ей, айтты ғой, айтты. Батырбайдың баласы айтты. Кел, ау, кел, Ришат, кел. Мен қасыма. Аю, мен қасыма. Аю, кел, мен қасыма. Ұялып тұр ғой, ұялып тұр. Абайлап ұстай ма не? Мынау қандай еді? Ал, басайық. Бір, екі. Бастай жүрші. Бастай шешем біреу. Рахмет. Мына келіп тұрсаңдар аласыңдар, әйтеу кел. Кел, мен қасым, апатайдың қасына. Арсен, келіп тұр. Бар, апатайдың қасына барсайшы, Айша. Мамам басқанда айтамын дейді. Айтып Сосын айта берсін. Әйтеу мен қасыма келіп тұрсаң аласың. Онда Исапан келіп қалады. Мен Жолдашев екеуі кел. Кел, Жолдашев. Мишка салат айтқыза берген ғой. Былтыр қыста. Айтып қоймайсың. Сөйлейді ол, қазір де сөйлейді. Клоундар бұл жерде билейді, сөйлейді. Екеуі үндемей тұрса. Ана билемін. Жуас клоундар. Ал, би аяқта болады, кеттік. Рахмет, клоундар. Аяққа би. Дастархан. А, болды ма? Мына сахна айтып.